Кыргызстанда ланкестік әрекетті жоспарлаған экстремист қолға түсті. Елдің ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше, Ош облысының 19 жасар тұрғынының үйінен күшті жарылы жасауға арналған заттар табылған. Күдікті осыған дейін Ош облысында жергілікті тұрғындарды ланкестер қатарына тартумен айналысқаны белгілі болды. Ол болашақ содырларды Стамбул арқылы Сирияға аттандыру үшін құжаттарын рәсімдеп келген. При обыске у него дома была обнаружена. Күдіктінің үйінен қолдан жасалған екі бомба мен Ирак пен Левант террористік тобының идеологиясын уағыздайтын діни экстремизм кітабы табылды. Сондай-ақ ноутбук және құжаттар тәркіленген. Қазір айыпталушы Ош қаласының уақытша қамау изоляторында отыр. Тергеу амалдары жалғасуда.